Жұлдыз толы қап. Ертегісі. Бұрында бір хан өмір сүріпті. Сол хан мейірімсіз және қызғаншақ болыпты. Ол тек ақша жинап, өз халқына түк жақсылық жасамайды екен. Бір күні хан базарды аралап жүріп, керемет кілемді көріп қалады. Бұл кілем қанша тұрады екен деп сатушыдан сұрайды. 10 000 теңге дейді ол. Сұмдық, бұл не деген қымбат кілем деп хан өз ақшасын қимай кілемді алмай қояды. Тағы келе жатып, хан құмыра сатып тұрған адамды көреді. Құмыраны неше теңгеге сатасың? 5 000 теңге дейді құмырашы. Бұл да хан үшін қымбат көрініп, ол түк те алмай қояды. Сосын хан өз сарайына келіп көп ойланады. Мен осы ханмын ба, жоқ па? Егер хан болсам, барлығын тегін алуым керек емес пе? Мен неге сатушыларға ақша төлеуім керек деп жатып, оған бір ой келеді. Сол күні хан бір заң шығарыпты. Ол заң бойынша барлық тауарлар жаңа сапа және жаңа үлгіге сәйкес болу керек екен. Оны ханның өзі тексеріп, үлгіге сай емес заттарды тартып алады екен. Сөйтіп барлық саудагерлер өз тауарларын ханға көрсете бастайды. Алдында ұнатып қалған кілем мен құмыраны хан бірінші болып тартып алады. Бұған ашуланған алдар көсе ханға сабақ бермек болып оның алдына барады. Ханем, менің қабыма қараңызшы, мүмкін оны да сізге беру керек шығар. Оның ерекше бір қасиеті бар. Ол қандай қасиет? Оның ішіне кірсеңіз, аспандағы жұлдыздарды көре аласыз. Бұны тексеру керек деп хан қаптың ішіне кіріп кетеді. Сонда алдар қаптың аузын байлап, бір таяқ алып, сатушылармен бірге ханды ұра бастайды. Көптің ұрғанына шыдай алмай хан өзін босатуды сұрайды. Адамдар оның айтқанына көніп, қапты ашып жібереді. Істегеніне өкінген хан тауарлардың бәрін қайтарып береді. Сосын ол алдар көсені іздей бастайды. Бірақ оның қайда кеткенін ешкім айтпай қояды. Солайша хан алдар көсені таба алмай, өзінің сараңдығы үшін жазаланыпты.